Алаш ардақтысы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлынан мынадай бір кесек сөз қалыпты. Басқадан кем болмас үшін біз білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Осы керектердің жолында жұмыс істеу керек. Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде Үкімет және мен Сәкен Сейітханұлы. Бүгін біз мына тақырыптарды тарқатамыз. Инфляцияны қалай төмендетеміз? Азық-түлік бағасы арзандай ма? Омикрон штамы пандемияның соңы ма? Арнаны ауыстырмаңыздар. Күні кеше министрлер кабинетінде өзгеріс болды. Қорғаныс министрі болған Мұхтар Бектанов бұл лауазымынан босатылды. Орнына мемлекет басшысының жарлығымен генерал-лейтенант Руслан Фатихұлы Жақсылықов тағайындалды. Президент 11 қаңтарда мәжілістің отырысында сөйлеген сөзінде экономика өсіп, халықтың табысында алшақтық пайда болғандықтан тұтыну несиелері артқанын айтты. Тіпті оның мөлшері бизнесті несиелеу көлемінен асып кеткен, яғни халықтың көпшілігінде несие бар. Бұл қаржы нарығын құбылтып, әлеуметтік тұрақсыздық қаупін туғызуы мүмкін. Ал қаржы жүйесінің тұрақтылығы ұлттық экономиканы дамытудың кепілі. Осы проблемаларды ескере отырып, шектен тыс қарыздар болмау үшін президент үкіметке жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасын әзірлеуді тапсырған еді. Кеше премьер-министр Әлихан Смайылов осы заң жобасын дайындау мәселесі жөнінде кеңес өткізді. Атқарылып жатқан жұмыс барысы туралы жауапты орган өкілдері баяндама жасады. Құқықтық құжат тағы бір пысықталған соң белгіленген тәртіппен премьер-министр кеңсесіне енгізіледі. Сондай-ақ мемлекет басшысы утиль алымдармен шетелдегі сияқты мемлекеттік ұйым айналысуы қажет деген еді. Сондай-ақ алымның ставкасын қайта қарауды тапсырған. Осы міндеттемеге сәйкес үкімет Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің ведомстволық бағынышты ұйымдарының кейбір мәселелері туралы қаулы қабылдады. Құжатқа сәйкес Жасыл даму акционерлік қоғамы мемлекеттік ұйымы өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелерінің операторы болып айқындалды. Утилизациялық алым қаражаты есебінен құрылған активтер мемлекет меншігіне беріледі. Премьер-министр Әлихан Смайылов Самұрық-Қазына акционерлік қоғамын реформалау мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Аталған құрылымды реформалаудың ұсынылып отырған жолдары туралы Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Алмасадам Сәтқалиев, ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров және басқа да мемлекеттік органдардың басшылары баяндады. Үкімет басшысы қызметтің тиімділігі мен ашықтығын арттыру, сондай-ақ жұртшылық тарапынан бағалауды күшейту мақсатында Самұрық-Қазына акционерлік қоғамын реформалаудың ұсынылған шараларын одан әрі пысықтауды тапсырды. Елдегі әлеуметтік экономикалық ахуалды тұрақтандыру жөнінде жедел іс-қимыл жоспары әзірленді. Бұл құжатта азаматтар мен бизнес өкілдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, оларды жан-жақты қолдауға, ең бастысы қысқа мерзім ішінде әлеуметтік экономикалық жағдайды тұрақтандыруға бағытталған шаралар көрсетілген. Атамекен ұлттық палатасы мародерліктен зардап шеккен бизнес субъектілерінің тізімін жасады. Енді залалдың орнын толтыру үшін республикалық және жергілікті бюджеттен қаражат бөлінеді. 2022 жылға 1 ақпанға дейін мемлекеттік кірістер органдарының салықтық және кедендік тексерулері уақытша тоқтатылады. Үкімет пен атамекен ұлттық палатасы бірігіп, халықтың табысын арттыруды көздейтін бағдарлама жасайды. Біз үшін ең басты мақсат ол халықтың табысын арттыру. Кез келген жоспар, кез келген бағдарлама бірінші кезекте халықтың табысын арттыруға бағытталуы тиіс. Президент жаңа үкіметке инфляцияны 3-4%-тен асырмауды міндеттеген. Үкімет енді осы мақсатқа орай жұмысқа кірісті. Энергетика министрлігіне мұнай өнімдерін өндіру және сату құрылымын реформалау бойынша заңнамалық түзетулерді дайындау тапсырылды. Көмір бағасын өткен жылғы деңгейде сақтап қалу үшін заңға сәйкес шаралар қолға алынды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Инфляциялық қысымды азайту үшін үкімет нақты шараларды қолға алмақшы. Дәлірек айтсақ, ішкі нарықтағы қымбатшылыққа қарсы тұрып, отандық тауарлар мен өнімдердің үлесін арттыруға бағытталған кешенді жоспарлар әзірленді.
Инфляция деңгейі өткен жылы 42-тегі 8,9%-тен 90-да 8,4%-ке дейін төмендеді. Бірақ бұл да жоғары көрсеткіш. Бұл адамдардың сатып алу қабілетін төмендетіп, жалақыларының құнсыздауына әсер етеді. Тұтас алғанда мемлекеттің экономикалық және әлеуметтік саясатының тиімділігін төмендетеді. Сондықтан инфляция мен баға тұрақтылығына ерекше маңыз беріліп отыр. Бәсекелестікті қорғау агенттігі монополияға қарсы шара қолдану және делдалдық схемаларды тексеру бойынша жұмысты күшейту керек. Біз жауапсыз сатушылар мен алыпсатарларға бағаны негізсіз өсіру есебінен пайда табуға жол бермеуіміз қажет. Бағаны негізсіз көтергендермен күрес күшейді. Мәселен, қазірдің өзінде жанар жағармай нарығында 12 тергеу жүріп жатыр. Төртеуі тасымалдау саласындағы белді компаниялар. Төрт ірі компания: Петро Ритейл, Синойл, Газпромнефть Қазақстан, Гелиус. Агенттік күн сайын сұйытылған мұнай газының өткізу бағаларына мониторинг жүргізуде. Уақытша шекті бағадан асып кету фактілері анықталған жағдайда бағаны төмендету қажеттігі туралы нұсқама жібереді. Орындалмаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 162-ші бабына сәйкес әкімшілік жаза қолданылады. Ақтөбеде сұйытылған газ жеткізуші екі бірдей алпауыт компания тергеліп жатыр. Кәсіпорындар өнім бағасын көтерді деген күдікке ілінді. Егер монополияға қарсы заңнаманың бұзылғаны анықталса, онда ірі көлемде айыппұл салынады. Ал автогаз құю станцияларындағы баға бақылауда тұр, дейді мамандар. Ақтөбе мұнай газ компаниясы газ жеткізген бірқатар өңір бойынша да тергеу жүріп жатыр. Атап айтқанда, солтүстік, шығыс және батыс Қазақстан облыстары бар. Ал Қазақ ойыл кәсіпорнына қатысты тергеу Ақтөбе облысы аясын қамтиды. Істі тезірек қарауға тырысамыз. Бүгінде сұйытылған газдың литрі өңір алшақтығына қарай 50 теңге мен 75 теңге аралығында, ал АИ-92 маркалы бензин 182 теңгеге дейін саудаланып жатыр. Бұл баға Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен салыстырғанда арзан. Сондықтан жанар жағармай нарығына тиісті бақылау жүргізу ұсынылды. Өздеген орнатылған бақтары бар көліктің кіруіне тыйым салу. Транзиттік көлікпен тәулігіне бір рет артық өтуді шектеу. Кейбір мұнай өнімдерін Қазақстан Республикасының тыс жерлерге экспорттық кеден бажын төлемей темір жол көлігімен тиеп жөнелтуге тыйым салу. Вәкілетті органдар тарапынан шекараларда мұнай өнімдерін автокөлікпен әкетуге тыйым салуды бақылаудың күшейту. Авто жанармай құю станцияларында импорттық отына сараланған баға белгілеу мүмкіндігі. Көктемдегі дала жұмыстары үшін дизель отының жеткізу рәсімдерін нақты регламенттеу. Бензиндер мен дизель отына қоспағанда мұнай өнімдері мен жартылай фабрикаттарға экспорттық кедендік бажды мұнайдың экспорттық кедендік бажының деңгейінен төмен емес ұлғайту мүмкіндігін қарастыру. Осы ұсыныс қолдау тапса, жанар жағармайға тапшылық болмауы мүмкін. Ал бағаға келсек, 6 айға дейін қымбатшылыққа жол жоқ. Ағымдағы жылғы 11-ші қаңтарда мәжіліс отырысында сөйлеген сөзінде мемлекет басшысы үкіметке ұлттық банкпен бірлесіп инфляцияны бақылау бойынша шаралар кешенін әзірлеуді тапсырды. Осы тапсырмаларын орындау аясында үкімет келесі шараларды қабылдады. Коммуналдық қызметтер тарифтерінің артуы тоқтатылды. Қазақстан Республикасының аумағының кейбір тауарларды әкетуге тыйым салынды. Жанар жағармай материалдарына шекті бағалар белгіленді және бензинді, дизель отының және мұнай өнімдерінің жекелеген түрлерін 6 ай мерзімге әкетуге тыйым салынды. Мұнымен бірге толық жұмыс істемей тұрған кәсіпорындарға талдау жүргізіліп, олардың толық қуатта жұмыс істеуіне мүмкіндік жасалмақшы. Сайып келгенде үкіметтің алға қойған жоспарлары жүйелі. Сол енді тиянақты орындалса құба-құп. Талғатбек Әбдіқожа, Сәкен Сейтханұлы, үкімет. Біз жауапсыз сатушылар мен алыпсатарларға бағаны негізсіз өсіру есебінен пайда табуға жол бермеуіміз қажет. Премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында осылай деді. Ол үшін азық-түлік көлемін арттырып, ішкі нарықты отандық өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін арнайы шаралар қабылдау қажет. Сондай-ақ ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру мен тұтыну көлемін есептеп, салыстырып, өз нарығымызды толтыра алмай жатсақ, сыртқа шығаруға тыйым салу керек. Толығырақ Ақбөпе Тәңірбергеннің материалында.
қазір үй жанындағы соқ дүкендерден көз сүрінеді. Тұрғындар үшін ыңғайлы, бірақ ондағы тауарлардың бағасы ақылға қонымсыз. Әр дүкеннің иесі азық-түліктің бағасын қалағанынша үстеп, қымбатқа саудалайды. На сегодняшний день многие торговые сети. Біз қойылған талаптарды толық орындап отырмыз. Азық-түлік бағасын бекітілген көрсеткіштен асырмаймыз. Алайда жұрт біздің сауда орындарымызға күнделікті келе алмайды. Оларға үйдің маңындағы дүкендерге кіре салу әлдеқайда ыңғайлы. Шағын кәсіпкерлер соны пайдаланып, бағаны 50%-ке дейін асыратын жағдайларда тіркелген. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғариннің айтуынша, көп жағдайда тауарлардың бағасын дәл осында үй жанындағы шағын дүкендер көтереді. Ал олар қадағалаудан тыс қалып жатыр. Осы дүкендер көбіне 15%-дық сауда үстемесін сақтамайды. Нәтижесінде монополия қарсы орган келіп түскен шағымдар бойынша өз құзыреті шеңберінде шаралар қабылдайды. Үйдің жанындағы бөлшек сауда дүкендеріндегі бағаның өсу жөніндегі шағымдар жергілікті атқарушы органдарға жолданады. Осыған байланысты сауда қызметінің реттеу туралы Қазақстан Республика заңының 9-шы бабының 1-ші тармағына сәйкес жергілікті атқарушы органдар тарапынан саудаға бақылау қадағалау функцияларын күшейту қажет деп есептейміз. Елде тұтыну тауарлары мен қызметтер бағасын көтеру фактілерін анықтау үшін жедел желі құрылған. Бір аптада 2000-нан астам өтініш келіп түсіпті. Хабарламалардың 50%-ы Алматы қаласының тұрғындарынан, 30%-ы Елорда мен 20%-ы өзге өңірлерден. Мұндай жауапсыз сатушылар мен алып сатарларға қарапайым халықты қанауға жол бермейміз дейді премьер-министр. Бәсекелестікті қорғау агенттігі монополияға қарсы шара қолдану және делдалдық схемаларды тексеру бойынша жұмысты күшейту керек. Біз жауапсыз сатушылар мен алып сатарларға бағаны негізсіз өсіру есебінен пайда табуға жол бермеуіміз қажет. Әлихан Смайловтың сөзінше, ауыл шаруашылығы өнімдерін сыртқа сату бойынша шектеу қою қажет. Әуелі өзімізге. Осылайша 1-ші шілдеге дейін күнбағыс майы, 3 ай мерзімге картоп пен сәбіз экспортына, ірі қара мал мен ұсақ малды 6 ай мерзімге шығаруға жемшөпті сыртқа тасуға тыйым салынды. Маусым аралық кезеңде импорттық жеміс көкөніс өнімдерін жеткізу ұйымдастыру мүмкіндігі пысықталуда. Сонымен бірге нан бағасын тұрақтандыру мақсатында ағымдағы жылдың басынан бастап әлеуметтік нан өндіру үшін өңірлерге азық-түлік келісімшарт корпорация өткізетін астық құнының субсидиялау енгізілді. Бұл тетік астық ішкі нарыққа өткізу кезеңінде азық-түлік корпорация шығыстарын нарықтан төмендетуді көздейді. Қазіргі таңда азық-түлік келісімшарт корпорациясы арзандатылған астықты өңірлерге жеткізуге дайын. Бұл 11 қаңтар күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жүктеген нақты тапсырмалардан кейін ауыл шаруашылық министрлігі тарапынан жедел қабылданған шаралар. Субсидияны тұрақты беруге қатысты мәселе жиі көтеріледі. Мен бұған дейін субсидиялау тәсілдерін қайта қарау қажеттігі туралы тапсырма берген болатынмын. Бұл жұмыс қысқа мерзім ішінде атқарылуға тиіс. Біз субсидия алуды жеңілдетуге, оның қолжетімді болуын және ашықтығын қамтамасыз етуге тиіспіз. Субсидия енді ақпараттық жүйемен берілетін болады. Президенттің ашықтық пен қолжетімділікті қамту қажет деген тапсырмасы осылай жүзеге асырылмақ. Бұл бастысы шаруалар үшін ыңғайлы. Жұмыс топтарын өткізу қорытындысы бойынша 2022 жылғы наурызда субсидиялау жүйесін жетілдіру бойынша түпкілікті өзгерістер пакеті үкімет қарауына енгізілетін болады. Бұдан басқа министрлік субсидиялауды бірыңғай интеграцияланған мемлекеттік ақпараттық жүйесін әзірледі. Субсидия алушылар үшін ақпараттық жүйесінің қызметтері тегін болады. Қазіргі уақытта біз оның тестілеуін Ақмола облысында пилоттық режимде іске қосамыз. Тағы ішкі нарықта азық-түлік тауарларының қолжетімділігін ұйымдастыру мақсатында бірінші кезекте көктемгі егіс жұмыстарын уақытылы және сапалы жүргізу қажет. Бұл ретте елеулі қиындықтар тууы мүмкін дейді ауыл шаруашылық министрі. Оның үстіне биыл былтырғыдан 30,5 мың гектарға артық өнім жерге егілмек. Сондықтан мол өнім алуға кедергі болатын факторлар ескерілген. Дәнді дақылдар, ерте пісетін көкөністер, әлеуметтік өнімдердің жемісін алу үшін фермерлерге көмек көрсетіледі. Бұл ретте кең дала бағдарламасымен республикалық бюджеттен жеңілдетілген кредит беруді 147 миллиард теңгеге дейін ұлғайту мәселесі пысықталып жатыр.
Акбөбө Таңырберген, үкмөт. Инвестиция экономиканың күре тамыры. Біріккен Араб Әмірліктері Қазақстан экономикасына тәуелсіздік жылдарында 2,4 миллиард ақш долларын құрайтын инвестиция салыпты. Біздің елде Әмірліктер капиталының қатысуымен 300-ге жуық бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Бұл сауда экономикалық әріптестік әлі де жалғасын табады. Қазақстан премьер-министрі Әлихан Смайылов пен Біріккен Араб Әмірліктері премьер-министрінің орынбасары, президент істері жөніндегі министрі Шейх Мансур бен Заид Әл-Нахаян телефонмен сөйлесіп, осы тақырыпты талқылады. Әңгіме барысында Шейх Мансур бен Заид Әл-Нахаян Әлихан Смайыловты қызметімен құттықтап, Қазақстан халқына бейбітшілік пен өркендеу тіледі. Қаңтар оқиғасы кезінде қаза болған қазақстандықтардың отбасына көңіл айтты. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов Түркия Республикасының вице-президенті Фуат Оқтаймен де телефон арқылы сөйлесті. Фуат Оқтай үкімет басшысын жаңа лауазыммен құттықтап, қаңтардағы оқиға салдарынан қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтты. Түркияның Қазақстанға қолдау көрсетуге дайын екенін атап өтті. 2021 жылдың 11 айының қорытындысы бойынша Түркиямен арадағы сауда көлемі 3,174 миллиард ақш долларын құраған. Бұл көрсеткіш 2020 жылмен салыстырғанда 32%-ке артық. Демек, пандемия екі ел арасындағы тауар айналымға әсер етпеген. Бірақ коронавирустың омикрон штамы дәл қазіргі таңда күллі дүние жүзін қыспаққа алды. Біздің елде де соңғы аптада вирустың таралу қарқыны өршіді. Эпидемиологиялық ахуал нашар. Түркістан облысынан басқа өңірлер қызыл аймақта. Тәулігіне 50 мың тест жасалып жатыр. Бір қуаныш, соңғы 2 айда коронавирустан өлім жітім екі есеге азайған. Әріптесім Әлібек Құламан тақырыпты жалғайды. Дүние жүзін дүрбелеңге салған коронавирус инфекциясының омикрон штамы елдегі эпидемиологиялық ахуалды ушықтырып тұр. Алғаш рет қаңтар айының басында Алматы қаласы мен Елордада анықталған індет бүгінде еліміздің бүкіл аумағына тарап үлгерді. Елдегі эпиджағдайға қатысты мәселелер осы аптадағы үкімет отырысында айтылды. Еліміздің барлық өңірінде коронавирус инфекциясымен науқастанудың күрт өскені байқалып отыр. Жыл басынан бері індетті жұқтыру деңгейі 21 есеге өсіп отыр. Біз мұндай жағдайдың боларын болжадық. Ең бастысы, барлық өңірде эпидемиологиялық ахуалды қатаң бақылауда ұстау қажет. Коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия өңірлерде қосымша шектеу шараларын қабылдады. Олар нақты орындалуы тиіс. Елордада да, Алматы, Шымкент қалаларында, Атырау, Түркістан, Алматы, Қызылорда және Маңғыстау облыстарында ревакцинациялау қарқыны жақсарған жоқ. Демек, бұл мәселені әкімдер дұрыс қарамай отыр. Сондықтан аталған өңірлер бұл жұмысты тездету керек. Аурудың өршігенін мынадай өсімдерден ақ аңғаруға болады. Үкімет отырысында мәлім болғандай, елімізде жыл басынан бері індетті жұқтыру деңгейі 21 есеге өскен. Өсімге айтарлықтай үлес қосып отырған аймақтар көрсеткіші бойынша айтар болсақ, Алматы қаласында ауру 8 есеге, Қарағанды облысында 9 есеге өскен, ал Елордада 32 есе артқан. Стационарларда ем алатын науқастардың саны 2,10 есеге, амбулаторлық деңгейдегі науқастардың саны 5 есеге артыпты. Қазіргі таңда аурулардың 80%-ы, яғни 78629 науқас амбулаторлық ем қабылдауда. Соңғы аптада анықталған жағдайлардың ішінде ауруханаға жатқызылған адамдардың үлесі 19%-ді құрап, стационарға аурудың орташа және ауыр дәрежесімен ауыратын пациенттер түсуде. Бұл ретте емдеуге жатқызылған аурулардың ішінде ауыр және өте ауыр пациенттердің үлесі 5%-ді құрады. Науқастар санының күрт өсуіне байланысты Денсаулық сақтау министрлігі өңірлердің жергілікті атқарушы органдарымен бірге медициналық көмекті нығайту және ұйымдастыру бойынша іс-шаралар қабылдады. 3054 мобильді дәрігерлік бригада жұмыс жасап жатыр. Резервте 1622 бригада бар. Коронавируспен ауыратын науқастарды амбулаториялық емдеуге учаскелік медицина қызметкерлері кеңінен тартылуда. Шұғыл медициналық көмекті 1486 жедел медициналық жәрдем бригасы көрсетеді, резервте 150-і бар. Қазір коронавирустық инфекция кезінде медициналық көмек көрсетуге барлығы 40 мыңға жуық медицина қызметкері тартылған, резервте 4556 медициналық қызметкер бар, оның ішінде 1217-сі дәрігер.
медициналық санитарлық алғашқы көмек ұйымдары қызметкерлерінің жұмысын ынталандыру мақсатында мобильді бригадалардың қайта шығуын, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы үйдегі стационарларды кеңейту және белсенді ашуға қосымша ақы төлеу бойынша шаралар қабылданды. Сондай-ақ учаскелік медицина қызметкерлеріне коронавирустық ауруларын үйде емдеген үшін 3 базалық лауазымдық жалақы мөлшерінде қосымша ақы көзделген. Вирусты жұқтыру көрсеткішінің көптігі әр тәулік сайын анықталып отыр. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, ел бойынша бір тәуліктің ішінде 15 мыңнан астам адам індет жұқтырған. Вирустың ең көп таралу жағдайы Елорда мен Алматы қаласында және Қарағанды облысында тіркеліп отыр. Бұған өңірлердегі вакцинациялау және ревакцинациялау қарқынының төмендеуі себеп. Еліміздің 3 өңірінде Шығыс Қазақстан облысы, Жамбыл, Түркістан облыстарында егілуге тиісті халықтың 100%-дан астамы бірінші компонентпен қамтылған. Еліміздің 4 өңірінде Шымкент, Алматы қалаларында, Қызылорда облысында, Солтүстік Қазақстан мен Алматы облыстарында егілуге тиісті халықтың 75%-дан астамы қамтылған. 7 өңірде вакцинациямен қамту 60%-72%-ға дейін. Маңғыстау мен Қостанай облыстарында вакцинациямен қамту деңгейі 60%-дан төмен. Қазір індетке қарсы вакцинаның бірінші компонентін салдырғандар саны 10 миллионға жуықтады, ал 2 дозанда қабылдағандар саны 9 миллионға таяп қалды. Мамандардың айтуынша, омикрон штамының таралу деңгейі өте жоғары. Вирус адам ағзасына түскен сәттен бастап 2 күннің ішінде сыр береді. Основными симптомами этого штамма является... Бұл вирустың тұмаудан қатты айырмашылығы жоқ. Әдеттегідей әлсіздік, ыстық көтерілу, жөтел мен тамақтың жыбырлауы болады. Бұл омикронның басты белгілері. Бірақ әр адамның жасына байланысты сәл-пәл айырмашылықтар болуы мүмкін. Қазір жаңа штам зерттеліп жатыр. Алдын ала түбегейлі қорытынды жасау қиын. Қандай жағдай болса да, сақтық шараларын қатаң ұстану қажет. Айта кетейік, қазіргі уақытта елімізде ревакцинациялау Синофарм және Казвак вакциналарымен жүргізілуде, ал жүкті әйелдер мен медицина қызметкерлеріне және жасы 12-ден асқан балалар мен 60 жастан асқан адамдарға Pfizer Comirnaty вакцинасы салынады. Бұл санаттағы отандастарымызға Pfizer екпесі тегін егіледі. Бұл жөнінде премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов айтты. Бүкіл Қазақстанның бәрі тек қана бір Pfizer-дің айналасында отырыс қойдығы міндет емес қой. Қаншама міне вакцинаның түрлерін әкеліп қазір елге беріп жатырмыз. Синофарм осы жақта бар, Спутник осы жақта бар. Оның бәрі міне өзіміздің вакцинаны Құдайға шүкір міне ай сайын 500 мыңнан қа шығарып елге 9 айдан беріп қазір жеткізіп жатырмыз. Олардың бәрі бар. Балаларға ғана рұқсат етілгеннен кейін ғана біз міне вакцинаны Pfizer-ді осы 12 жастағы, 18 жастағы азаматтарға, сосын да аяғы ауыр әйел азаматтарымызға арнайы соны мына белгілеп отырмыз. Оларға да мүмкіндік болу керек, олардың да қауіпсіздігін қарастыруымыз керек. Сондай-ақ ведомствоаралық комиссияның шешімімен ел мектептері 24 қаңтардан бастап оқудың дәстүрлі форматына көшірілетін болды. Оқушы саны 600-ге жетпейтін білім ордалары толыққанды жұмыс істейді, ал 600 баладан артық оқитын мектептердің жобалық қуаттылығы 50%-тен аспауы керек. Бірақ карантин талаптарын бұзған мекемелер қайта онлайнға ауыстырылады. Сондай-ақ балабақшаларға бүлдіршіндерді ата-аналар келісімімен қабылдауға рұқсат берілді. Ал колледждер мен жоғарғы оқу орындары жұмысын аралас форматта жүргізеді. Еліміздің барлық аумағында төтенше жағдай режимі алынды. Зақымдалған, бүлінген нысандарды қалпына келтіру жұмыстары басталды. Осы аптадағы үкімет отырысында ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев жеке құрамның әскери рухын көтеретін шаралар қолға алынғанын, әскердің материалдық базасын жақсартуға үкімет резервінен қаржы бөлінгенін баяндады. Бүгінгі айтарымыз осымен тәмәм. Келесі апта жүздескенше төрт көзіміз түгел болсын.